1-ші желтоқсан 2020 жыл. Не болды, братан? А? Не болды? Мен мына айтып, ана тоқтадым, это документы забыл дома. Ага. Документ жоқ. Ашан документ жоқ. Ага. Сол. Документ жоқ. Кім ол? Жоқ, тоқтаңыз. Қандай документ жоқ? Не документ? Машина Қазақстанда бір удостоверение, удостоверение и это забыл. Соған, соған осында Қазақстан азаматтарын айқайласыңдар деді ма? Жоқ, айтып емес. Тоқайып? Жоқ. Не істейін деп отырсың? Документ жоқ, мақұл. Мен мына кімдік құжат мынау? Менікі сол. Беріңіз, беріңіз деген сөз. Сіз не үшін? Тоқтаңыз, тоқтаңыз, инспектор. Аты жөніңізді білсек бола ма? Есім Қасым Айбекұлы есімді. Сіз қызметтік куәлігіңізді көрсетіңізші. Сіз кім осы? Мен Балқыбаев Асхат. Аско, Аско. Ох, жоқ, ана жақта аңдып тұрсың ғой сен, ашын жүгіріп. Қай жерінде аңдып тұрсың? Мен көрдім ғой сен аңдып. Сіз пеша ма? Ну просто мен на 5 минут зайти банядан шыққан едім, документы забыл, да? Өзім сөйтіп ұмытып кетіп, саған алып отырмын. Касимов Айбек. Білесіз бе? Тоқтаңыз, 23. Тұрыңыз, кеп тұр әдемі. Қараңыз, инспектор. Мынау не мынау? Жыртық, жыртық. Қазір үзіліп қалды ғой. Айқастыңыз ба біреумен? Жоқ, бағана. Бағана айқастыңыз ба? Не ғой? Кім болды есіңіз? Менің есімім Асхат болады. Асеке. Қараңыз, жол қозғалыс ережесі бойынша, иә? Дұрыс. Құжаттарын алып жүруге міндетті қасында, иә? Сіз сұраған кезде көрсетуге міндетті, беруге емес. Сіз неге қолыңызға ұстап жүрсіз? Тоқтаңыз. Бір. Екінші, әкімшілік бұзушылық кодексінің 612-ші бабының 1-ші, 2-ші жасын айтып беріңізші бұл кісіге. Не жазып қойды? 744 талап етпей қойыңызшы мен. Күнде сіздердің толтырып жүрген хаттамаңызды талап етемін. Ояқта? Мен өз бұл кісіге оны. Соны айтып отырмын ғой, сол жетіп кетті. Сіз жүріңіз, бар мен көрсетейін. Аға, планшет бар. Планшетті мен көрсетемін, сонсыз ба? Жоқ, несін көрсетесіз планшетті? Нарушениесін ба? Мен нарушение көрсетемін. А, не нарушение жасаған? Нарушение жасаған жоқ мен. Просто ана азамат, азамат, есіңіз кім? Сіз енді не қылып Сабит, Сабит. Сабит мырза, қараңыз. Қандай нарушение деп айтты сізге? Ешқандай. Қандай көлігіңіз? Сіздің көлігіңіз қайда? Сұрады, анау жүктің алдында тұр. Аха. Сөйтіп, это, как просто келді да, просто да документ көрсе сұрады, мен документ үйде ұмытып кеттім, қазір бар жатым үйге, банядан енді шықтым, қарасам енді үйіне алып жатыр да кеттік. Жақсы, қараңыз, документ сұрауға еш құқық жоқ, иә? Жол жүрісі туралы заң бойынша 52-ші бабының 8 тармақшасы бар ішінде, білесіз ғой, иә? Кім досым? Тоқта, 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 бұл сізге дос болмайды. Мен қорғаушы ретінде келіп тұрмын, құжатын көрсетейін ба? Мен ережеске өзі тоқтаңыз. Енді бұл кісі көрсін де бар нарушениесі. Тыңдаңыз, тыңдаңыз. Кім көруге міндетті барып көлігінен түсіп? Айтыңыз. Көлік құралынан түсіп тастап кетуге бола ма? Осылай шырылдатып көшеде алып кетуге бола ма? Сіз қазір дискриминация жасап жатырсыз, білесіз ба? Бұл көрсеткіштің артыңыздан жалынып жүр мына жерде. Е, братан, мен мына жерде қазір видеомен түсірдім ғой, мына жерде айқайлап жалынып тұр ғой. Құжатты берді. Бар, кете беріңіз. Құжат? Иә, сізге ескерту береді қазір. Бұл заңды түрде береді. Жазбаша түрде, ауызша түрде ескерту беруге міндетті. Сіздің соға түсті ма? Соға ма? Центр управления бұл үйіне жібереді оны. Оны сізге үйіңізге жібереді, түсіндіңіз ба? Сіздің егер действительно заңсыздық болатын болса. Болмаса мен қазір юристерді, өзімнің блогерлерімді шақырайын. Сіз шақырыңыз. Кім шақырайын? Білмеймін, қасыңызда кім? Старшы кім? Старшы шақырыңыз. Старшы шақыра беріңіз. Сізге хаттама толтыра алмайды, еш уайымдамаңыз. Құжаттарыңыз ұмытып кеткен бойға. Себебі Тоқаев мырзаң, Тоқаев мырзаға құлақ асатын болса болды. Сіз әкеліп көрсетуге міндеттісіз ғой, білесіз ба? Бұның нарушениесін. Бұл еш жерге баруға құқылы емес. Сіз қайдан таптыңыз ол құқықты? Әреке, машинадан құлттап келе беріңіз Эвриканың алдына. Сол жерде кілт тұр. Кілтті өшіріп, түсіп алсаңыз, құлттап келе беріңіз. 19. Хабарлашы, 19. Айбек мырза. Бір рет болды. Мына кісілер сізге братан болмайды. Бұлар қызметкерлер. Өз қызметін атқару керек, бірақ асыра пайдаланбай. Жоқ, просто келді да документ көрсетші деп. Неге көрсетесіз? Жоқ, неге көрсетесіз? Сұрағанын көрсетпейсіз. Жол қозғалыс ережесі бойынша 1-ші бөлім 7-ші тармақтарының талаптарын орындау керек бұлар. Сізге дәлелдеу керек. Дәлелді түсіп алып жүр көрсетейін деген нәрсе жоқ, ондай дәлел. Жүріңіз, сіз машинаңызға барып отырыңыз. Біз машинасында боламыз, иә? Дәлелді әкеле бересіз. 744-ші бапты түсіндіресіз.
Жалпы машинаны карастырдыңыз ба? Я, сияқа келесің. Қайсы машина дедіңіз? А, Subaru, Subaru. Субару. Соға отыра беріңіз сіз, түспеңіз машинаңызға. Жоқ, бұл нарушениемен тоқтаттым дейді. Со нарушениесін сен мына жерге әкеліп көрсетуге міндеттісің деймін да? Водитель түсуге міндетті емес деп отырмын да? Ха? Нарушениесін ана жерге апарып көрсетемін дейді, білмеймін қай жерде. Құжаттарын жинап алады екен да, бұл нарушение көрсететін сен. Так, инспектор, қайда нарушение? Үйде байланып тұр екен. Ха? Бірінші бөлім 7-ші тармағының талаптарын орындап беріңізші бұл кісіге. Қан береке. Қаз бастығым керек. Жоқ, бастығын орындау керек па? Сіз өзіңізше. Қаз бастығым келеді. Званияны көріп жүрсем бола ма? Баяндама берсін. А, капитан. Көріңіз, ашыңыз, ашыңыз да қанса. Мына капитан мырза екен. Капитан, сіз неужели сіз бастығыңыз, сіз өзіңіз жол қозғалыс ережесінің бөлім 1-ші бөлім 7-ші тармағын орындай алмайсыз? Обязательно бастық керек па? Инспектор. Айрамский, Айрамский, да? Левый поворот, как бакалит, вот там был, да? Хорошо, сидят, да? Айровка, полный, да, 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 Жоқ, ол сіздің төсбелдіңіз қажет жоқ қой? Бәлкім сіз борышыңызды шығарсыз. Төсбелгі де сатылады, бәрі сатылады. Сіздің министрдің берген құжатын көрейік та. Бәлкім борышыңызды шығарсыз, қайдан білейін, көше тазалайтын. Көп қой мынандай киімдер сатып отырған. Құжатты ма? Еш тиім жоқ. Кім? Айбек. Жоқ, мен сізді көрсем. Айбек, негізі еш құқы, еш. Жазып алсай, не аласың? Мақұл. Сіз көрмеңіз, мен сізді көрсем. Жоқ, дауыстап айтса, басқа жерге видеоны қойып тұр да, бірақ еш қандай оған тыйым салатын заң жоқ, Айбек мырза. Не ішкі тәртіптеріңіз жоқ. Мен сізге айттым ғой. Қасым Айбек мырза. Капитан полиция ма? Енді сіз өзіңіз шақсыз ба? Өзіңіз шақсыз ба? Мемлекеттің үйдегі деп отырсыз. Инспектор, қалай ұмтасың деген жоқ. Тоқаев мырза не деді? Білесіз ғой, а? Сөйтіп, автоматически 2 күннен кейін әкімшілік бұзушылық кодексінің 612-ші бабының 1-ші 2-ші жасына өзгерістер енді ғой. Сен президенттің айтқанына қарсы кеп тұрсың ғой, қазір бауырым. Бар ма? Құрама басшылар келе ма? Келеді. Қанша күтеміз? 19. Жүргізушілер өз пастрадай кете бере ма сіздердің білімсіздіктеріңізге сәйкес? Сіз отыра беріңіз машинаны. Базадан тексердіңіз ба? Базадан тексердіңіз ба? Базадан? Жоқ, ең бірінші тоқтатты. Тоқтатты да? Жоқ, ана жақта короче келдім да, ана жақта тұр еді. Сөйтіп мына жаққа келіп тоқтадым да, ана жақта жоқтан инвалидный парковка. Келген жоқ. Көрдің ба сосын бұл қайқа тоқсан ана жақтан жүгіріп келді сразу маған и документ сначала көрсетпей құжат дей ма алып та сонымен ана жаққа барып жатыр жоқ жоқ тоқтаңыз келді да сіздің құжат сұрады ма құжат сұрады бере салдыңыз ба дәлелдемеді ма менде мен айттым брат дедім жоқ жақсы сізге бірінші дәлелдеуге міндетті ғой олар сіздің құжатыңыз көрмей тұр сосын ананы нені айттым мына қағазым бар Сон бір бірақ қағаз бар. Астана үйде қалтамда оның. Құжат үйде ғой. Құжат үйде ғой, иә. Бар ма мүмкіншілік алдыратын? Сосын, иә. Или суретін түсіріп жіберетін хотя бы. Бол, суретін түсіріп шығарып қоя бер. Құжатыңыз. Суретін түсіріп, суретін алып қойыңыз. Әйеліңіз ба, бала шағаңыз ба, иә? Үйде қап кеткен патман еді. Ол да қаз қажет болады. Негізі ол да қажет жоқ. Сіздің базадан тексеру керек қой. Тексеруге үйін жетеді ғой. Неде бар ғой жаңа қағазында. Дұрыс қой, енді анау тексеру керек қой. Тексерсің да, базаға алып кетіп тексермейді брат, рация ғой бәрі. Рациямен не жұмыс істемейді? Планшет бар ма? Планшет беру керек қолдарына. Жоқ, капитан. Планшеттер жоқ. Базамен тексерсін, сөйтіп нарушениеңізге штраф жазады. Егер нарушение болған болса, оған да қазір штрафты толтыруын не деген инструкциялар бар ғой.
siz hiç panikavat etпесеңіз. О, бәрі заң аясында болады. Еш уайымдамаңыз. Бұлардың заңсыздық іс-әрекеттерін біз міндетті түрде YouTube-тан шығарамыз. Келе жатыр ау деймін командир. Вот кто командир вообще? Ау, командир кім? Командир кім адам? А? Келе жатыр ма? Жо, фамилиясы кім деймін? Қас таныстырар. Siz de biluge mindetsiz ga? Siz de biluge mindetsiz javob beruvga huquqlisiz bizga. Bizning Qozog'iston mamlakatining politsiya xizmatkarlari kapitanlarning kiyimi mana. Mana sirtindagi ekipirovkasi bari zakonni, biroq kiyibir yerlari so'g'ilgan. Balkim biru men alisqan bo'lsa kerak. Sal to'men tushirib olamiz mana yetaklarini-da. А мына кісінікі әдемі. Құжат жоқ. Мына кісілер аскадан болу керек. Мына кісі міне. Коллектив. Құжатыңыз бола ма сіздің? Сіз кім? Мен ба. Қазақстан азаматы. Өзіңізді таныстырсаңыз вообще. Таныстыруға міндетті емес. Сіз госоргансыз. Кешіресіз, міндетті. Менің фамилиям Алпыс Барман. Дәстүрің бар ма? Бар. Көрсетіңізші. Сіз бірінші орынсыз. Орындаңыз. Қазақстан Республикасы министрлігінің заңы 19 бөлім 5-ші тармағына сәйкес. Иә, сол ғой 19 бөлім 5-ші тармағына сәйкес көзіме тығып алмаңыз. Байзағұл Эл командир взвода 22 жүзіңіз келіп тұр. Аллаға шүкір. Иә, бұны тоқтату себептерін айтып түсіндіру керек. Менің есімім Балқыбай Басқат болады. Сізге емес. Жоқ, жоқ, мына кісіге да. Айтпаған, түсіндірмеген ештеңе қылмаған. Құжат деген. Соны айтып отырмын да, неге инструкция? Неге инструкция қолданбайсыздар деп отырмын да? Хорошо. Атыңыз кім? Асхат. Анеге барып түсіре беріңіз. Сізге мешет етпей, бізге мешет етпей қойыңыз. Мешет етуді қандай кім бастыр ғой жаңа ясы? Кедір, кедір жасамаңыз. Фиксируем вашу работу. Издалека, пожалуйста. Вы сейчас составим протокол. Издалека ақша сұрағандарыңыз сізге қалады ғой. Қазір протокол толтырамыз, содан кейін барып түсіре бересіз. Хорошо. Иә, енді бізге бөгет болмай. Бұның құжатын алып кетіп қалуға бола ма? Капитан мырза. Мен сізге айтып отырмын, тұрып түсіре беріңізші, жарай ма? Сауалнамаңыз болса, неге сонша не айтпадыңыз болса, қызметтен кейін келіңіз, сіздің сұрақтарыңызға жауап береміз. Жоқ, мен сіздерге сұрақ қоймаймын да, сұрағым жоқ сізге. Жарай ма, Асхат? Бұның қолын түсіндіріңізші, қызметтен кейін, қызметтен кейін сізге. Мына кісі тоқтатты, мына кісі түсіндірсінші, біз видеомен түсіріп тұрамыз, жақсы? Түсіндіріңіз. 744-ші бап түсіндірсіңіз? Түсіндірдім. Не үшін тоқтатты? Бірінші бөлім 7-ші тармағының талаптарын орындаңыз. Жол қозғалыс ережесі бойынша. Түсіндірсей? Мен айттым. Түсіндіре алмады. 4 рет сұрады. Жоқ, мен айттым. Сен сосын айттың, когда мынау келген кезде. Атыңыз кім сіздің? Водитель. Сабит, Сабит. Сабит. Жол ережесін. Қай бөлімдерін бұзды? Үш нәрседе 10 сейчас айттым. Жоқ, жоқ, Сабит, Сабит мырза. Сабит мырза, паниковать етпеңіз. Мен сізге бағанасырам қойдым. Бұл кісі сөйлеу керек, сіз емес. Жоқ, айтсаңшы, жол қозғалыс ережесін қайсы бөлімдерін бұрсыз? Мен сізге тағы айтамын. Жоқ, білмейатыр ғой, ер жақта тұрсыңызшы, өтініш. Сіз ғой мына жерге келген, мен мына жерде тұрмын мен бағанадан бері. Я правила не нарушил. Он пришел, потом уже говорит. Возможно, ему нужна юридическая помощь. Да. Мүмкін бұған қазір заңгерлік көмек қажет болып тұрған шығар. Сізге қазір құжатыңыз бар ма өзіңізде автокөлік басқарып жатса? Мен құжатым үйде ұмытып кеттім. Соны көрсетейінші десем, үйге звондап сол не могу дозвониться. Дома в кармане забыл. Ол атыңыз Сабит. Ол ішіне қорқыныш. Иә, қорқыныш емес. Ойыңды айтасыз. Ойыңызды айтасыз. Иә. Базадан барлығы шықты. Бар жоғын анықтайды бұл кісілер. Отдельно хаттама толтырылады ескерту жөнінде. Екінші мәрте ондай дұрыс. Өте дұрыс. Сіз мешать етіп отырсыз деймін. Сіз ана жерге тұрыңызшы, өтініш. Мен сізге сіз мен сөзіме жағаласпаңыз. Ана жерге тұрыңыз, өтініш деймін. Сіз сәл арып тұрыңыз. Асеке, мен сізге тағы айтамын. Әлеуметтік қарым-қатынас. Жарайды, менің маскам бар. Арып тұрсыз. Жоқ, араға шығып тастаңызшы, 2 метр. Өтініш сізге. Сіз жарайды, ондай менің сөзіме, ондай мен сөз. Сіз тұратыңыз ба? Немене дүңкілдеп отырсыз? Не немене дүңкілдеп отырсыз? Мен ана кісімен сөйлестім ғой. Сіз менің сөзіме жағаласыз. Мына взводыңыздағы қол астыңызда қарамағыңыздағы киімдерін жөндеп алыңыз. Сіз менің сөзіме жағаласыз. Мен бағана айтып қойғанмын ол заңдарды. Сіз кімсіз? Сіз келіп, сіз келіп толтыра алмайсыз ғой бұл кісіге тоқтаттан. Бұл айтып түсіндірсіз бе соны? Не, капитан мырза білмейді, сіз білесіз бе? Мықты екенсіздер, ә? Пусть трубку поднимет, мама, пожалуйста, срочно. Или міне номер дұрсын, да? Номер дұрса болады, страховкадегі адамдар шығады, Сәбиттің аты шығады. Анықтауға өте оңай қазір, дамыған мемлекет. Сол үшін планшет берілді, оны алып кетіп, құжатын алып, шырылдату үшін емес көшеде, халықтың көзінше.
Siz sonda bastığınız жұмыс жасай алмайсыз ба, Айбек мырза? Бастығың келсін деп тұрды. Киімдерінен ба? Байланыста, байланыста. Міндет түрде арышағым жазылады. Алмая, алмая қолада. Мына жер өліп кеткен тоқ құлап жатыр да. Электроэнергия айтасыз ба Міне неқтан шығады базадан? 76 bilib yurganingiz yaxshi da, jeke jeke nomeringizni. Kimingiz? Сәке, машинаңа отыра беріңіз. Сәке, неге қорқып отырсыз? Отырсаңшы машинаңызға. Банядан шықтыңыз, отырып алыңыз. Біздің полицейлерге азаматтық уәжін айтып жатыр. Мен банядан шықтым дейді. Бірақ сонда да машинадан түсіріп, жауратуға міндетті болып тұрған бұлар. Старшыны көп түсіндіріп жатыр. Мына кісі білмейді деген заңды. Сіз жол қозғалыс ережесін айтсаңшы, ол жүргізуші куәлігін алатын кезде административный кодекспен тапсырмады ғой экзамен. Сіз жол қозғалыс ережесі қайсы бабын бұзды? Соны айтсаңшы. Маған өтінбей ақ қойыңызшы. Сіз просто заңдарыңыз, иә. Асхат, артыңызшы өтініш. Жоқ, қарасаңшы, сіз оның жұмыстан кейін келіңіз. Жұмыстан кейін келіңіз. Керек емес, мен сізге келетін уақытым жоқ мен сізге. Келетін уақытым жоқ. Сұрағыңыз болса, сол кезде. Не сұрағым бар сізге? Онда мен үндемеңіз. Сізге дым сұрағым жоқ мен. Мына жердегі сұраққа жауап берсеңіз. Міндет емес, кешіресіз. Мен сізге тағайды. Жұмыстан кейін келіңіз. Маған мен шәдет болды сізге. Кедергі қоятсыз да? Асхат, ренжімеңіз. Жақсы. Әдемі. Кішіпейілділіктеріңіз мықты. Бірақ просто жол қозғалыс ережесін қайсы бөлімін бұзды, соны айтыңыз деп отырмын да. Бағанда мен мына кісіге жалындық. Бір 10 минут. 601-дің бірі. Жоқ, ол жол қозғалыс ережесінде 601-1 деген жоқ. Ол административный кодекс. Сәбит, машинаңа отырсай, Сәбит. Юридическая помощь нужна, не? Да, нужно. Сейчас минутка посмотрю, что будет. Если нужно, вы официально на камеру скажите вот этому сотруднику. Конечно. А, сіз білесіз ба, протоколдан алдын не өтіп түсіндіру керек екен? Мен түсіндіріп алмадым. Қайсысын түсіндірдіңіз? Жоқ, дұрыс қой, дұрыс болды. 244 түсіндірді ме? Административный кодекс. 244 түсіндірсеңізші. Сіз неге хаттама толтырасыз? Бес бір екі. Бес бір бес екі. Артыңыз. Бес бір бір бес екі. Таңба ғой. Артыңыз. Таңба ма? Мен сізге неғып отқан жоқ, артыңыз. Жұмыстан келіңіз, сізге сауалнама жолдырамын. Қай жерден бұрылды? Айбек мырза? Айбек үйден бұрылды. Ол анау. Не бар? Мынау не бар ғой? Сплошной ма? Жоқ. Мынау неге бұлатын знак тұр ғой, біріншіден ең бірінші знак бар ғой. А, мына магнумнан келе жатырып, иә? Ана түсетін бар ғой. Қармап түсіп, қармасып шыққаннан кейін сөйлеп кеткен ғой, сонысы ғой. А, шығатын жерден кірген ба бұл? Кері айналып тұрып кірген ба? А, ол жерде тыйым салатын белгілер бар ма? Кіруге болмайды деген? Айбек мырза. Кіруге болмайтын тыйым белгі көрдіңіз ба? Көрсетті деп отыр. Иә, көрсетті. Протокол кто должен составлять? Вы либо ваши подчиненные? Согласен, да. А? Мына құжатының жоғын пайдаланып протокол толтырып жатыр. Вы меня не отталкиваете. Сіз сөйтіп сондай болып тұр. Жоқ емес, кешіресіз, міне. Құжат жоқ екен, анау мойындап тұрды да енді үйінде ұмытып кеткен. Протокол. Просто ана жерде тыйым салынатын белгі бар ма екен? Сәбит мырза, көрдіңіз ба? Иә, 4000. Жоқ, жоқ, мен ақшасын сұрап отырған жоқпын. Ақшасын мен ақ төлей саламын сізге.
Мына биздин инспекторлор кай заңды бузган толук түшүндүрө алмады, экөөлөп жабылып жүр. Сиз толук мен айта алмайм, ой, міндетті емес. Түшүндүрмедиңиз, кулагына айтып атасыз. Мен міндетті емес. Өтүр заңды айтып бересиз го азыр. Эй, өтүр заңды айттыңыз го? Мен видео көрүп отурам. Кандай кирпичке кирди ма? Мына кисе айтат, кирпичке кирди дейт. Тыйым салынган. Жок, жок, мен айтып отурам, тыйым салынган жерге кирдиңиз дедиңиз го? Мен сизге үйүп айтпаймын. А, видеосун көрсөттү ма Сабит? Видеосун көрсөттү. Анау неправильный поворот андай. Дурус, өтө дурус, өтө орунду. Видеосун міндетті түрде көрсөтүү керек. Дурус. Бирок бул жерде кирпич бар ма, брат? Жок, жок, ой жерде знак бар, знак. Так. Кайсы предписание? Оңго карай деген ба? А, 17. Биз сол знакты көрүп келе берейикчи. Сиз менен көрсөк бола ма, капитан мырза? Сол знакты. Өзүңүз барып көрүп көрсөтүңүз. Жок, мен башка знак көрүп эртең YouTube'та силерди жамандап чыгарып коюу мүмкүн. Биз жамандамайбыз. Э? Сол үчүн айтайын да, сол үчүн көрсөтө берсеңиз, ана кыз толтуруп атыр го. Толтурууга укугу жок адам толтуруп атыр го. Жок, сиз го, сиз го өстөгөн. Нарушение кто выявил? Нарушение кто выявил? Нарушение кто выявил? 244-тү түшүндүрмөдү азыр. Мына жерде. Ерлан Тургунбаев мырза, сиздин жеке блогуңузга жиберилет осы видео. Мына эки инспекторлордун, бандитсымагы инспекторлордун истеген иш-аракеттерин көрсөтүсүздөр өздөрүңүз. Заңга сайкес эч кайсы жумуш истемейт. Сиз 744 түшүндүрмөдүңүз го оган, түшүндүрмөй туруп каттама толтуруп жибердиңиз го. Ай, я бүттүрө. Жи со знакты барып көрүп келсек болот ма аке? Мына киси барып. Ал жөн экен. Өзі құжатын кеткен тағы заң бұзасы деп па? Маған бағанағы тыйым салынған белгі ма, әлде жаңа бұрылуға болмайтын жерді көрсетіп жібересіз ба? Бізде сақтанып жүрейік содан. Бола ма? Алло! Естіпейсіз ба не сіз? Мына инспекторлар вообще естімейді екен. Жұмыстарын қарқынды түрде атқарып жүр. Жақсы, әдемі іш, біздің қарсылығымыз жоқ бұлардың жұмыстарына. Бірақ бізге көрсетсе, бізде соны қайталамайтын болсақ деп сұрансам, көрсеткісі келмей жатыр. Яғни Қазақстан Республикасының азаматы ретінде жәрдем сұрасам, жәрдем бермей жатыр. Өздерінің ішкі приказдарына сәйкес. Жақсы, сау болыңдар, инспекторлар. Міне бүгін 7-ші желтоқсан, 2020 жыл. Анада 1-ші желтоқсан күні түсірдім ғой, Айбек деген капитанды. Жолда Сабит деген жүргізушіні тоқтатып, яғни оған не себептен тоқтатқанын түсіндіре алмай, Сабиттің құқықтарын түсіндіре алмағандық себептен бастығын шақырып, бастығым өзі айтып түсіндіреді деп бас тартты. Сөйтіп біз оның өзінің тоқтату себебіне қатысты өзің түсіндіріп беруіңе міндеттісің деген кезде ол бас тартты, яғни түсіндіруді. Мынаның қазір жақындататын қайсы. Мына жерде тоқтатқан олар негізі бағдаршамнан өтпеген, бірақ Сабит мырзаның айтуы бойынша басқа нәрсе екен. Мынаны жақындататын қайсы. Жақындатып жатырмын. Мынау бағдаршам, міне мынау өзі сол. Кімнің өзі жүрген болуы мүмкін? Кім еді аты? Айбек инспектор. Бұлар сол жерде бақылап жүретін сияқты. Капитан еді ол, бірақ арғы бұрышта тұрған сол сияқты. Мына жерден кірмейтін жерден кіріп кетті деп жүргізушіге өзінің құқығын түсіндірмей, сөйтіп сол арада бастығын шақырып, яғни бастығы келіп түсіндіріп, хаттама толтырып береді. Ито бастығы түсіндірген кезде 1-5-2 пунктімен түсіндіреді. Ол жерде жол қозғалыс ережесі бойынша бағдаршамның және
реттеушінің сигналдарын дейді да, яғни сол реттеушінің регулировщикке бағынбай, немесе бағдаршамға бағынбай тіке жүре бер. Бағынбай не қылғанын айтады да, тіке жүре береміз жайлап. Міне, ол кісі Сәбиттің айтуы бойынша маған мына жерден өтіп, ана аялдама. Мына жерден кірген. Қазір көрсетем. Қазір Сәбиттің айтуы бойынша надан кірген или міне мына жерден кірген. Міне мына жерден кіріп, ары қарай бұрылдым деді. Міне мына жерден кіріп, мына жаққа қарай бұрылдым деді. Міне мына жерден кіріп, бұрылдым деді. Ешбір тыйым салынатын белгі жоқ. Бұл жерде біріншіден тыйым салынатын белгі болғанда да хаттаманың өзі дұрыс толтырылмады оған. Айтып түсіндірмеді, себебі олар бағдаршамның үкімін толтырып берді. Birinci bölümünün 5-ci tarmağının 2-ci tarmaqçasına sayıqız. Mina yerde turup sülesip durduk biz. Ertəng videonun sonunda çıxaram osını qosıp artından tirkep. Biz kölikti mina yerge toqtatdıq osı yerlərge primerni. Sabitdin kölügi mina Audi-nin qastarında turğandığın. Osı yerlərde turğandığın. Osı yerlərge aytıp tüsündirsek, yani qay yerden kinin zangdı buzdı dep sorasaq, bağanağa bastığından kapitan Aybekten sorasaq ешқайсы айтып түсіндірмеді. Құлақтары мылқау сияқты ары қарай жүрісін жалғастырып кетті. Біз айттық, халық ретінде толық құқығымыз бар сұрауға. Бізге айтыңыз, себебі біз сол заңды қайта бұзбайық. Келесі сапар бұзбайық, көрсетіңіз десек, көрсетуден бас тартты, яғни кетіп қалды.